Жастар есірткіге қарсы біз салауатты өмір салтын қолдаймыз. Осындай айдарда Астана қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының ұйытқы болуымен акция ұйымдастырылды. Іс-шара денсау ұлт әрбір азамат үшін сапалы және қолжетімді денсаулық сақтау ұлттық жобасы аясында өтті. 500-ге тарта жас қатысқан жиында медицина мамандары есірткінің денсаулыққа қоғамға тигізетін ауыр зардабы туралы жан-жақты ақпарат берді. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы басшысының айтуынша, қазір жастар арасында синтетикалық есірткі пайда қолданатындар саны едәуір көбейген. Олар негізінен 16-30 жас аралығындағы жастар. Сонымен бірге нашақорлыққа салынғандардан бөлек оны тарату жағдайы да белең алды. Мұндай тенденцияға тосқауыл қою үшін қалада ай сайын ауқымды іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Үйдегі тәрбиеге осылардың барлығын байланыстыра отырып, біз нашақорлықпен тікелей күрес аламыз. Осының алдын алу үшін үлкендер оның қалай ең жаман жаңа зиянды жақтарын көрсете білу керек, оның ізін өлімге әкелуін көрсету керек. Вот сол кезде менің ойымша жастар соған қарсы күреседі. Менің ойымша қазір де көптеген ұйымдар бар ғой, нашақорлыққа қарсы вот жұмыс істеп жатқан. Сол ұйымдар одан да бетер өз жұмысын нығайтса, нашақорлық алдыңғы заманда жоқ болады деген ойдамын. Есірткі адамның манағы не ағзасына зиян келтіру деген, ол деген емделмейтін ауруға әкеп соғады. Ол тек қана айтып жатырмыз ғой, ана жастардың арасында көбінесе жастарға олардың ағзаларын тез құртады. Бұл мына өздері ғана зардап шегіп қоймай, туған туысқандары да жастар біздің оған еліктемесін. Сондай жаман қылықтарда да ойлақ болсын. Еске саламыз, есірткі заттарын жарнамалаған және насихаттаған үшін қылмыстық кодекстің 229-шы бабы бірінші бөлігі бойынша қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Мұндай қылмыс үшін бір жылдан 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады.